Сәлем, әлем! Қош келдіңіздер Реал Шымкент парақшасына! Достық мөлтек ауданынан осындай тамаша, жап жаңа 2025 жылы салынған заманауи үлгідегі үйімізді сатылымға шығарып тұрмыз. 16 да 14 көлемі, осындай керемет соңғы жоба. Орналасқан жеріне келетін болсақ, оң жағымызда Пожарка, Сырым батыра көшесі және де мінекей, мектеп дейсіздер ме, балабақша, мешіт, бәрі жақын жерде тиіп тұр. Мінекей, үйдің ішіне қазір кіреміз. Аллахым барлығыңызға, барлық жастарға осындай керемет үй жұғысты болсын! Қарап, лайк басып, достарыңызға жіберіп отырыңыздар. Мінекей, мына кірген кезде осындай керемет кең прихожая, встроенный жап жаңа шкафтар. Мінекей, төбе биіктіктері где-то 3 те 3-ті құрайды. Сол жағымызда, мінекей, керемет, өте кең санузел, мінекей, раковина, душевая. Оң жағымызда, мінекей, бір жатын бөлме. Бөлмелердің бәрі кең, жалюзи орнатылған. Өздеріңіз көріп тұрсыздар, үй жарқырап тұрған ремонтымен, соңғы үлгідегі неоклассикалық ремонт. Ал мынау ас бөлме, мінекей, күнделікті отбасылық, толық встроенный шкафтың бәрі орнатылған, мінекей. И мына жерде панорамный үлкен терезе бар, террасаға қарап тұратын. И және үйіміздің іші, мінекей, осындай керемет кең, залдан да үлкен осындай тамаша холл бар екен. Мінекей, холлымыз, ТВ зона и холлдан жан жақты бөлмелер кеткен. Мынау бірінші, бұл зал бөлмесі, мінекей, өте кең, жап жаңа. Мінекей, бұл зал ламинат, мінекей, жарасымды, үйлесімді цветпен әдемі қылып боялған. Мынау төрде екінші жатын бөлмеміз и үшінші жатын бөлме бар. Мінекей, осындай тамаша, жап жаңа үйімізді шұғыл түрде сатылымға шығарттымыз. Ал мынау үшінші жатын бөлме. Сонымен қатар Достық мөлтек ауданында осындай шұғыл түрде сатылып жатқан үйімізді алып үлгеріп қаламыз. Толық мәлімет Реал Шымкент парақшасында. Баршаңызға жұғысты болсын!